Ал мына жамағат бүгінгі құрбандығымыз сойылған, бүгінгі зиратымыз, бүгінгі жасаватқан мынау әртүрлі мынау құлшылық істерімізді алла тағала қабыл етсін деп тілейік. Бұған дейін себепші отқан біздерге әлеуметтік қауымымыз бар, біздерге қарап отқан қаншама енді қазір көрермендеріміз бар. Біздің енді осы атқарып отқан істеріміздің түбі әйтеуір бір жемісі болады, ол халыққа әйтеуір шипасы тұрса, осыдан біз қатарымыз көбейсек, қазақ халқының әйтеуір қалай да болса өзіміздің тектілігімізді табу, біздің өзіміздің осы дінімізді көркейту, осы жолында енді қызмет жасаватсыңдар, азды көпті әйтеуір осындай көбейе берсін деп, енді соны бір қазір мына тамақтан кейін бір енді соны қорытындылап өтсек, бағана енді асығыс болды әр жерден түсіруге, біз енді оны қорытындылап кешке бір айтарымыз деген, осыған енді әрқайсыларыңыз сол мына зираттарынан өткен қай атадан қандай белгі алдыңыздар, қай атадан қандай бір хикметті хабарлар келді, немесе сондай көріністер болды, соны айтып шығыңыздар. Айболат, ал енді Айболат бастап. Кімдей? Кімнен бастап? Жәке, сіз кімге көрдіңіз? Жасыл, сары түстерді көрдім. Содан кейін біріне бірі нетіп кетіп, есте қалмады біраз. Біріне бірі көбейіп кеткен. Көбейіп кеткен. Жарай, енді онда сіз енді бірінші, біздің зираттың жүрген бірінші ғой енді, сондықтан ондай болады. Ал енді Бағдатты көрейік. Үлкеніміз Бағдат қой. Бағдат Сарыбай атадан бастап, Сарыбай ата, Қайназар ата, Сүйінбай ата, олардан Сауыт батырға бардық. Сосын Жамбыл атадан өттік, Нұрғиса атадан өттік. Сарыбай атада енді керемет бір мына тиісті бір белгісі болды. Әр уақыттар сапқа келіп тұрды, қолдау сұрады. Әрқайсымызға сабырлық берді. Одан кейін Қайназар атаға барғанда, Қайназар атаның басында нұрды көрдік. Ең бірінші сарғыш болды. Одан кейін ол әрі қарай 2012 жылы қандай хабар келді, не айтты, не аманат берді дегенде. Мен енді ең бір хабар алғаным Ағыл ағаның басына барғанда үлкен қызыл жүректі көрдім. Сол жүрек кесенесінің жанында үлкен бір қызарып тұрды да, ар жағынан айна сияқты сол жүректің ішінде бейнелер пайда болды. Одан екі қол жайылып ата беріп тұрды бәрімізге. Соны көрдім. Бір көрген бір хикметім. Әлмерек атаның басында суында ем шипа болды. Бұлақтарында сіз зікір оқығанда үш көзі ашылды. Бұлақтың жанынан ақырын-ақырын емші қатты ақты да, одан кейін саябырлап қалып, зікір қатайған кезде ол сулар кішкене қаттырақ ағып тұрды да, зікір баяулаған кезде олар ақырын-ақырын өзінің бабымен бүлініп тұрды. Жарайды, дәуелі. Ал Әдепхан, сен қандай хабар алдың? Сарыбай атаның басына барғанда бізге сабырлық салды баршамызға, белгісін алдым. Сосын Қайназар атаның басына барғанда құрбандық шалғанда қаралықты сұлып жатырмыз дейді. Және әрбірін табалдырықтан аттап кіргенде тілдеріңе кәлима салып сөрелерін оқып кіріңдер дейді. Бұл сөз сөйлемеңдер дейді. Бұл сөз сөйлемеңдер. Сосын менде Сүйінбай атаның басына келгенде осы топтың ішінен құстың тілін меңгеретін кісі бар дейді. Сосын Сауырып батырдың басына барғанда менің бәлеген жылға ауыратын, басымда бір тамыр солқылдайтын. Сол белгісін берді маған. Белгісін берген сол жалықты менің жүйе жылап тұрды мен жерде. Енді біз шығып алып нетем ғой, сәлем беріп жатырмын, келе жатырмын, сосын айтады. Ер адамдарға сол жерден не түсті? Ерлік сондай, батырлық түсі, бір шөп бар. Иісі сондай бұрқырап тұрады, соған адамдарды нетеді дейді. Шайынса, жазылмайтын жаралар кетеді дейді. Дұрыс, иә, онда шөп шығады деген сол тау өтті. Шөп тұр, иісі ең алдымен иісін сезесіңдер дейді. Иісін сезесіңдер, дұрыс, ол болған айтылған тұр. Дұрыс, ал
Келесі кім? Атада көрінде бір батыр кісі келді. Біз осылай қатарымызды зікір оқып жатқанда бір батыр кісі келді. Осындай қылышы бар кеп, барлығымызды бұлай аластап өтті. Соны көрдім. Соң баспалдақта бір етік киген, қалышы бар бір кісінің аяқ киімін көрдім. Осылай тік тұрды, менен биік тұрғанын көрдім. Сонымен Қайназар атада кейін жолды көрдім. Сосын тауларды көрдім. Таулардың сап-сары нұрланып тұрғанын көрдім. Кейін жазық даланы көрдім. Енді керемет әлемі. Одан сіздің алақаныңызды көрдім. Сап-сары болып нұрланып тұрғаныңызды көрдім. Сүйінбай атада одан Сүйінбай атада мен бір бір күмбездің ішіне кірдім. Соның мен жер асты үй екен. Соның тамдар бар екен, қызыл кірпішпен қаланған. Сонда кигіз үйдің белдеуліктері сияқты шашақтар бар екен, сары. Соны мен ілесіп жүрдім, жүріп-жүріп, соң алдымда бір үкі пайда болды. Сол үкінің көздерін көрдім, жыпылықтан көздерін көрдім. Осыны көрдім, сосын одан құрбандық шалған кезде сіз зікір оқып жатқанда, былай жерге отырғанда жердің тербелгенін кәдімгідей сездім. Оңнан солға қарай тербелген. Сауыт батыр атамызға қарағанда күн және айды қатарынан көрдім. Күн үстінде, ай астында олай тұрды. Соң кішкентай бір баланың, ұл бала екен, қауын деп тұрған көрдім, бірақ қауынның сап-сары нұр болып тұрды. Соны теп жатқанын көрдім. Қауын енді болды, жәнәт жеміс деген бол. Баның кітапты көрдім, Құран кітап екен. Соң мен кітаптың үстіне бір қазақ оюлары, былай оюлар бетіне бет қонғанын көрдім. Өте ұзын болып кетті. Жарайды енді, Қалия. Бірінші мына Сарыбай атаның басына зікір оқыған кезде бір тыныштық, жүрекке бәрімізге бір тыныштық, бір сабырлық, бір осындай бір толқын келіп, деген қазақша ою түсті. Ойлар көп қазақша. Қандай текеметтің ойлары болады ғой, басылған мынандай әдемі әдемі. Содан Сүйінбайдан басына жеткенде өздері жаңағы құстар болды, құстардың дауысын естідіңіздер ғой. Солар сияқты мына тілдеріңе шешендік салдым деді. Сол құстар сияқты шешендік салып жақсы боларсыңдар. Шешендік салды. Қайназар атаның басында нықталарсың деп атасын берді. Нықталарсың, бірақ та өзі сіз зікір оқу бастағанда көзіме жас келіп, толқып, жылағым келді, бірақ та көз жасыңды тиярсың, көрсетпесің деп. Бірақ та нықталарсың, нықта боларсың деп. Одан Сауырақ атаның басында түс көрінді алдымен көк, одан кейін жасыл түс көрінді, қызыл, одан кейін жасыл. Одан кейін бір көз, атаның көзі, көк көз болған ғой деймін. Өзі мынандай қысық көздер болады ғой, көк көз, сондай көз түсті атаның көзі. Ағылаған басында сұр түс көрінді, сұр түс. Одан кейін мына сол алақан өсіп тұр екен, одан кейін мына ортасында не тұр екен? Нүкте, ақ нүкте, сол алақан көрінді. Сол алақан да? Сол алақан көрінді. Әлмерек атаның басында қандай? Әлмерек атаның басында ала алмадым, мен қысылып қалдымда, басым қысып, сол жақ шекем қысып, қысқым деп, ол жақ ала алмадым. Жарай, ал Марван. Сарыбай атада енді белгі алдым, Қожахан Кесіп атаның сосын қолдау берді, түнел көрдім, түнел сияқты. Енді бір қызығы, Қайназар ата барғанда Сарыбай ата белгі берді. Жалқарына берді, сосын ақ түс пен сары түс көрдім сол жерде Қайназардың жанында. Сүйінбай атада Қайназар ата белгі берді, арқамды қыздырды. Сауырақ атада Жамбыл ата белгі беріп, құс болып келеді екен, сосын ұя көрсетті. Енді осы мен былай шешкенім, осы арамызда жүргеннің шаңырағы болмаса, сол ұя ғой, енді сондай бір жақсылық болады деп. Ағада шар болды, нұр. Түктіп айта белгісімен, сосын жаңағыдай көзіме жас кеп, енді сондай бір еріп берімді. Осы келу маған өзі ерекше болды. Талай барып жүргенде 12 жыл. Сондай жаңа бір жүрекке бір сондай. Енді айтып түсіндіре алмаймын, жақсы болды.
қайназар атада маған бірінші сарбай ата. Сарбай атада жарық түсті, нұр болып сәуле түсті. Сосын біраз отырдымдағы сол қайтадан жарық түсті. Сосын мен көзімді ашты, мүмкін камераға түсіп жатқан шығар, соның жарығы шығар деп сөйтіп байқасам, ондай жарық түсетінде ештеңе жоқ. Сол үш рет қайталанды. Одан кейін шеңберленіп отырған ер адамдар домалақтанып отыр, бәрі қол жайып отыр, ортада сап-сары нұр түскендей сондай көрініс көрінді. Қайназар атада бірден қайтып айналып келерсіңдер басыма деп айтты. Көкте тұрған әруақ жер мен көкті әруақтардың жүргенін байқадым, сосын шеңбер байқадым. Сосын ағаны көрдім, тобымен адамдарды ертіп жүргенін көрдім. Ал Сүйінбай атаға бара жатқанда бізден бірге қосарланып көп әруақтардың жан жақты атпен сияқты сондай әруақтардың бізден бірге еріп келе жатқанын көрдім. Және сосын Айша бибі жеткенше, басына жеткенше белгісін салып отырды. Сосын жатырға дем түсті, жүректі қысты, сосын ақсап қалған халқың бар деп айтты. Саурық батырға келген кезде біз Құран оқып отырдық, сол бетінен 2-3 киіз үйді көрдім. Сосын алдында самаурын сондай көріністі көрдім. Сосын жасыл түс көрдім. Жасыл түс үлкен болды дағы, ортасын ағын нұр. Нұр біресе ақ болады, біресе сары болады, сөйтіп өзгеріп тұрды. Сосын төп үйір жылқыны көрдім. Сосын тербеліс көрдім. Құран оқып жатқанда жер былай тербелгенде, теңселткенде сондай сезім болды. Одан кейін ағылдың басына келгенде 13 жылдық сынақ бар деді. Халқын қол жайып тұр, жай болмай жатқан жайы бар деді. Мына жерде енді оны көлдің суынан өткендей тазарты мен де өтейін, аманат жолын арқалап халқыңды түзе бәрімде. Сары уайым сырылдар, сырмақтан кілем тоқылар, қара құстан арылып көгіңнен түскен нұрың бар. Аз болса да бұл тобың көпке болар шапағат, жүректерді тазартып мөр салынды қайталап, жүректерді жылытып жылулық берді бойларға, кеткен қателік түзеліп нықтала түсер ұрпаққа, әр тарапқа жол салды ұрпақтарды жетеле. Сосын Әлмерік бабаның басына барған кезде бұлттардың ыдырап ашылып жатқанын, ақ боп ашылып жатқанын көрдім. Сосын денемде бір мынандай не болды, денемде дұғ жүргенде сондай өзгеріс болды. Зікірдің әсер етіп дұғ тартқанда сондай өзгеріс болды. Сарыбай атада нұр шашып тұрды. Сарыбай ата бата бергенім болды бізге. Сарыбай ата бата бергенде бір ескі арба көрдім. Дөңгелегі бар, ағаш жасаған, сосын ақ жылқы мен қара жылқыны көрдім қасында. Сосын Сүйінбай атаға бардық па? Екінші Қайназар атаға барғанда, Қайназар ата көп ойланып жеке отыр екен, еркектері қасында нелер ақсақалдары бар. Сонда қатты уайымға салынып отырды. Сол жағында әйел қауымдарды көрдім, бесіктің қасында отырған балаларды көрдім, кішкене нәрестені. Өлең айтты ма, сонда бір жақсы нелер көрсетті, көріністерді үміт қалды, кішкене балаларды көрсетті. Сосын нұр шашып тұрды, жақсы болды, тек жаңағы кісі кішкене ойланып сондай қатты неде болды, соны көрсетті. Содан кейін қаятаға бардық. Сүйінбай атаға барғанда қыстардың әні естілді бәрімізге. Сүйінбай атаға айтпақшы, төменге қарай жылқымен су ағып жатыр екен, сол жаққа қарай кетіп бара жатты. Ол кісіні көрсетті, төмен жақта ағысы болды. Бұлақ аға соны көрсетті, төмен қарай кетіп бара жылқылары бар ол жерде жақсы.
Сосын бір талай ер адамдарды көрсетті, сол жерде отырған. Сол жаққа қарай кетіп барады екен кісі. Сосын көрсетті. Сосын Түктібай атаны көрсетті. Түктібай атаға барғанда жан жағында отыр екен әйел қауымдар. Сөйтсем анау біз оқып барғанда бір жері аунады екен ғой. Соны көрсетті, одан кейін біз аунадық. Соны көрсетті Түктібай атада. Жарайды, ал Гүлбақыт. Мен осы керуенге шығарда екі күн қатты ауырдым. Ісініп кеттім, жүрегім ауа жетпей екі күн қатты ауырдым. Содан кеше осында келдік ордаға. Сол ордаға келгеннен кейін бар, жүрегім ауырғаны басылып, кәдімгідей жайбарақа жақсы болып қалдым. Ең бірінші Сарбай атаның басына барғанда қасқыр көрдім. Мынау қасқыр ма деп бүйтіп дұрыстап қарап тұрсам қасқыр екен. Менің кейін аспаннан көк қошқар түсті. Соны көрдім. Менің кейін Қайназар атаның басына барғанда сары нұр жердің бетін жауып кетті. Бүйтіп оң қол жағыма қарасам өңшең төмпешіктерді көрем. Ана жерленген адамдардың төмпешіктерін көрем де, қайтып былай қарасам үш би келіп отырды. Төле би, Әйтеке би, Қазбек би үшеуі келіп отырды да, ең шетінде отырған сақалы ұзын Қазбек би болса керек. Қолын былай созып қоя тұрыңдаршы, қазір майқы келсін, майқы келсін, соның кейін бар айтатынды айтамыз ғой, айтамыз ғой деді. Қайтып оң жағыма қарай қарасам, жаңағы төмпешіктердің бәрі мына көшеде үлік болады ғой, сол сияқты бүйтіп қақпаға ашылады, мына жағы жабысып тұрады. Мына жағы ғана әлгілердің бәрінен адамдардың бәрі бастарын көтеріп шығарып-шығарып жан жаққа қарай үшеу ма, сол жерден сондай ашылды, бірақ ол жер ойпат екен. И сап-сары болып тұрды. Одан бері сыртқа қарай шықтық екен, шықты. Дұрыс. Бер қарай шықтық екен деймін, жаңағы ойпат сары болып тұрды да, артынан жасыл болды бұл Қайназар ата. И басымды қатты қысып, сол жерде басым қатты ауырды. Былай кәдімгідей ауырып шықтым. Одан ары қарай Сүйінбай атаға келдік. Сүйінбай атаға келгенде аяқ астынан құстардың даусын бәрін жақсы естіп өзім. Жақсы бір күйде тұр едім, сол құлағы қатты ауырды. Оның да ауырғаны соншалық осы жаңа осы сағат 4-5-ке дейін ауырып тұрды. Сүйінбай атадан кейін Түктібай ата. Жамбыл ата. Ағылда ана есік бітіп айқара екі жаққа ашылып тұрды ғой. Мына жанынан есік былай қарай ашылды да, ішінен қазақша көйлек киінген екі жас қыз, қазақша көйлектері бар бірме. Ол көйлектері қызылда, мына пенжектері мына менікіне ұқсайды. Белі қынама, қара пенжек оюлары бар. Басында үкілі нелері бар, кішкентай тақиялары бар. Бүйтіп бұрылып қарағанда ана қыздардың шаштарының ұзындығы мына бөксеге түсіп тұр, екі қыз. Сосын мен ойладым, мынау қайықтан шығып атыр, мынау қай жер деп. Бүйтіп оң жағыма қарай қарасам, бір арабша жазуларды көрдім ба, таңбаларды көрдім ба, менің кейін ауылда мынандай нан пісіретін тандыр болушы еді ғой. Соған ұқсас, бірақ кішкентай, біз чернеламен жазып жаздық қой бастауыш класта. Тура со чернела сияқты болып тұрады да, әлгінің ішінде екі қалам тұр. Біз қаламмен жаздық қой, анандай перосы бар, екі қалам тұрды. Ағылды осыны көрдім. Оның кейін Саурық батырының басына барғанда, Саурық батырының басында неше түрлі таңбаларды көрдім. Жаңағы таңбалар мынандай домалақ болып келеді, аяқтары бар сияқты ма деймін, қолдары бар сияқты ма деймін. Мен неше түрлі бүйтіп-бүйтіп переплет сияқты бүйтіп-бүйтіп шығып атыр. Оның кейін екі түрлі сандықты көрсетті. Ол ағаш сандық екен. Ондай сандықты көрмеген. Ою ма десем, ода да сандықтың беттерінде таңбалар. Ол
жаңағы сандықтың түсі сарғышта болды. Ө жердегі мұрда сары болды. Осы. Ал, ана. Мен сарғайтарының басына қарағанда жасыл, қызғылт түсті қауырсын, өте дақтап, нұр төгіліп тұр. Сосын сырт жағының бәрінде бір қоңыр қызыл киген әскерилер жасыл неде киімде болды. Сондай-сондай әртүрлі киімде болған әскерилер толып тұр сыртында. Мұрты бар, сондай өте көп болды сыртында. Соларды көрдім. Қайынзатаның басына келген кезде Арыстан баба белгі беріп, айқас арпалысып тұр деп солай салды. Бірінші барған кезде. Содан кейін ар жағынан үлкен тауларды көрсетті, а кері екінші рет келген кезде нұр төгіліп тұр. Сүйінбай атаның басына барған кезде құстардың үніменен кішкене бір нетіп отырдық, құстың мәнісінде бір жүрегімізге толқу келіп, бір басқаша сезімде отқан кезде есіктен жолбарыс кіріп келді, айналып-айналып жүрді, сосын сол жерден бір үлкен көз көрдім. Саурық батырға келгенде нұр байқалды да, сосын алмаз деп айтады ғой, жақұт па қазақша алмаз. Сол көрінді, мына пирамида сияқты болып, сол төменге қарай қадалып тұрған сондайды көрдім. Сосын қынапта бір алтыннан пышақ бекен, қылыш бекен бас жағын ала алмай қалдым. Сондай жарқырап соны көрдім, сосын кемпір қосақ сияқты нұрды байқадым. Шірікбай атаға жолдан соққан кезде сол жерде ерекше бір нұр кәдімгі тербетіліп, ана жерде мен шын мәнісінде бір көңілім, жүрегім нұрланып, көңілім шаттыққа бөленіп, ерекше бір сондай сезімде болдым. Өзен ағып жатты жанынан, сосын ромба деп айтады ғой, сондай ромба көрсетті. Ол жерде де сол нұрменен жарқырап тұрды. Жамбылатаға келген кезде нұр есіктен кірді, кәдімгі үрленіп қайта-қайта үлкен-үлкен болып есіктен кіріп, сіз зікір оқыған сайын нұрланып кіре берді, іш солып, сосын сол жерде жоғары жақта бір қобыздың басына ұқсаттым, сондай бір ерекше бір аспап үлгілі тұрды. Нұрғыс атаның басына барған кезде бір жарқыраған күміс қақпақ сияқты сондай кішкене ғана сондай нәрсені көрдім. Ағылағаның басына келген кезде бізге енді сол жақтан көрініп тұрды, нұр төгіліп тұрғаны. Сосын төменгі жағында пайғамбардың мөрін көрдім, бірақ сол мөр деген қарайып қалған сияқты болып көрінді маған. Сіз зікір оқыған сайын ол дейтін ағара бастады, қоңыр болды, онан ағара бастады. Сосын ең соңында сол мөрден нұр шашырады. Сосын ағаның жатқан жерінде сүт түсті дейді ғой, сондай сүт түсті отырғыш тақ тұрды үлкен. Ал ана кесенесінің жоғарғы жағында өте үлкен жасыл байрақ сондай тігілулі тұрды. Сосын аға сізге аманат тастады, жекесі өзім кейін айтамын. Түктібай атаның басына барған кезде конус деген бар ғой, конустар жоғарыда, солар айналып ұшып жүрді, сосын айқырды төбесінде. Сол алмазды сол жерден қайтадан көрдім, бірақ өте үлкен алмаз болып нұр төгіліп тұр. Арыстан бабаның белгісі өте қатты болып сол жерде. Аманат тастап менің өзім жеке басыма байланысты. Сосын Әлмерек бабаның бірінші бұлағына барған кезде бір ана бірінші бұлағының басында бір төрт басқаша бір жазу көрдім. Енді оны мен оқи алмайтын болғаннан кейін қатты көп мән берген жоқпын, сосын өшіп қалды ол. Ал екінші бұлағында көзілдірікті көрсетті де, сол көзілдіріктен жасыл күлгін түсті көзілдіріктің ішіне қарай кіріп жатыр, көзге қарай. Сонда сол жерде жаңағы қалкен айтып еді, көзді өте ерекше емі болады деген. Соны кәдімгі көрсетті. Сосын бір өте үлкен осы үйдің көлеміндей шыны, сырты жабық өте үлкен аппақ шыны, содан ішінен су қайнап жатқан сияқты. Ана жерде бір ерекше бір бұлақтың адамға бір қуат беретін сондай бір сол жерден емдік қасиеті бар, сондай бір нәрсені байқадым сол жердегі бұлақтан. Содан кейін Әлмерек бабаның басына барып құран оқыған кезде арнайы құрбандықпен келерсің деп аманат тастадым. Иә, өзім де ойладым, сол құрбандық шалу керек. Ал Гүлмира. Сарбай би атадан Ниязби ата белгісі, ілім білім қуған ата баба аруағы көтеріледі.
Сарбиятта атқа мініп тұрды, бұйрық күтуде екен. Домалаққанна қол өнерімен айналысқан кемешекті әйелдер көрсетті, шешінген әйелдерді киінтіру ниет. Сосын әйелдер арасына топтағы ынтымақ салдым, деді. Сарбиятта өзі көрсетті, құйын сияқты осы топтың әр адамының басынан желмен пендейшілік ойларын желмен ұшырба кетті. Қайназарата да Әмір Темір баба белгісі жарлық бұйрық түседі. Және ақ ұлпа түсіп жатты, жан жақта төңірек аппақ болып, қарсақты аппақ болып жатты. Бәдібек атта белгі салды, басыма жетерсін, ағартып кетерсін, бұлағыма түсерсін, норға шомыларсын, деп айта келе өзі атқа мініп тұрды. Сүйінбай ата да Барақ батыр ашаршылық заманынан өтіп, жайбарақат өмір кешіп, Аллаңды ұмыттың ба, аузыңда кәлимаң, тіліңде зікір болсын. Жамбылатта домбырасымен автобустың оң жағында үлкен болып көрінді дағыны, бірге жол бастап келе жатты, және топты домбырамышымен аластап өттім, деді. Сауырық батырда. Сауырық батыр Абылай хан атаның әскеріне қосылды. Бәйдібек баба, әскеріммен тұрмын көрсеткені жан-жағына байқамадым, көзімді ашып қарасам, зікірден кейін жан-жақтың бәрі жаз дала екен, толған әскер болды. Сарбала әулие деп Шірікбай атаға бардық, ол кісі айтқаны, Құран дәметіп жатырмын, құрбандық шалып қатарға қос, құрбандық шал қатарға қосыла алмай тұрмын, белгілерімді салармын, жолдан өтіп дұға еткендердің дұғасы маған жетпей жатыр, дейді. Нұрғиса ата да Нұрғиса атамыз тобымыздың қатарында отырды, және Орманбет би ата жанымызды белгі салды, араңнан биді сайлаймын. Қыдырәлі ағамыздың басына барған кезде Арыстан баба мен Қалымбай ата белгісін салды, оны өзіңізге жекеңізге қандай аманат салғанын жазып жіберем, және осы топқа жаңа бәрін айттым, аманатты жеткіздім. Жамбыл ата да жақсылық төгіп өттім әрқайсысыңа, деді. Және Әлмірек ата да Айшана белгісін салып, жанар күл топпен басыма жетсін, арқасында қаралықсын сылдым, деді. Қоңыр әулие ата келді деген мендегі болған хикмет болады, деді. Сарбай би ата ғарышқа ұшарды, әсерде жүрсіндер, деді. Ақ жапалақтап нұр төгілсе ақ бура ата басындағы су шипасы жалғанды, деді. Және екінші бұлағында Әлмерек ата тұрды, қара қазан, үлкен қара қазан жанында тұрды, іші қайнап тұрды. Және үшінші бұлаққа барған кезде қайназар ата оң шекемнен белгі салды дағыны, дін жолы ағарды, әруақ бастаған, деді. Осы. Сарбай ата сабырлық салды топқа, ауыз бірлік салды. Қайназар ата қолдауға алдым, деді, жүрекке қуаныш, шаттық, қайсарлық салдым, деді. Тұқтыбай ата емшипа салдым, тазарттым топты, бақ дәулет салдым, ауыз бірлік, бірге көтерген жүк жеңіл, деп аманат етті. Бес ата қолдауға алып шықтымыз, деп шықтық, деді. Ағылдан жасыл қызыл нұр көрдім, сосын бес атаның қолдауы бірлік бар жеттірлік. Үміт артып жатырмын, оңтүстік пен солтүстіктің тобына бірігіп, шығысты, батысты ақ қолға сұңқарларын жетелуге. Келер жаңа қасиетті пенделерді жетелуге, деді. Сауырық батыр, қызыл нұр көрдім, белгі жүректен батырлық салдым. Қарусыз майданда күресуге көз көрдім, көзбен. Жарайды, ал, Раушан.
екінші қадам бастап отқанда осы аруақ ата жолының аруақтар аманаты болып салып отыр. Сіз шырақшыларға ерекше ескертумен айтып өтерсіздер. Негізі мына ашық шашық жалаңаш деп отырған пенделерге тосқауыл болып нықтап айтып жеткізсін деп. Соның ішінде Қайназар атан ба, Сарбай атан басынан сұрақшын байқамадым. Қайназар атан басынан барып құран оқып болған кейін аманатын жеткізіп шет жақсын айтып едім. Ол кісі қарсылық білдіріп мойынсынбай. Бірақ аманатта да ескерту салды әруақ. Негізі ешбір құшақшы айтқан аманатқа мойынсынбайды. Ақырында бүкіл жұмысты атқарып шығатын өздерің боласыздар деп. Соң қарағанда әрі осы аруақтарын бастарында мына бейне қып сүйретін салып, жалпы халық қандай кеймен келу керек екен, соны жазып көрсет көйу керек. Үлгеретінде. Оны ешбір шырақ салып шықпайды дейді. Айтасыңдар, сол айтқан жерде сол жақтас болып қалады дейді. Біреусі алып шықпайды дейді, шеті білініп қалды. Сүнген жаңаға оның сыртында ағыл ағаның басында ақпарып келді. Аспан көгілдір ашылып, жерге нұр шашылып, ақталып ағыл аруағы риза болып бүгінде аманат пен жеткізер, аманат бар әр ұрпақтарына құран. Негізі көп жүк сол құранға тіреліп тұр, құран кітабына тіреліп тұр, көп аударылған құран кітаптар дұрыс емес дейді. Негізі қол өзіміздің Алтай халифатымыздың құран кітабын қаруғы қолымызға ұстауымыз керек. Соның сыртында жаңа маншаптарында, тарих шаптарында жолда қалып, ата жолы аруақ жолы өзін ақтап шығады екен. Оның үстінде ата жолы екінші осы қадам аяқ басқан кезде тылсымнан басқарушы арыстан баба ата осы ағылаға бүкіл осы мөрлерді тазарта бастайды, тазарыны басталады нақты. Өздері құдіретіне халқының көзі жетеді. Әлмерек бабаның басында әптеп осы келген бетте бірінші бұлақта негізі қастандық жасалынған дейді. Мыстан кемпірлер жағынан қастандық жасалынған дейді. Соған жаңағы шырақшылары аян алудан қалған, аян алмайды. Аянмен де әруағы жетелсе де болған ешқандай дәрежелер жоқ. Аян алып со жетелеп, құрбан шалып, қан шығарып, құлшылықпен Аллаға жалбарынып жалынып тілейтіндей. Сондықтан да осы бүгін салған зікірмен қадімгі хикмет болып жегілді өтсіп, екінші бұлақта керемет осы өзгерту нелер болады. Кәдімгідей осы Құдайдың құдіретімен, осы әруақтың жетегімен ем шипа жүреді. Осы сол жаңа ем шипамен халқтың көздері осы әруақ жолына жетеді. Көп өзгерсе болады. Ассалауму алейкум жамағат. Бүгін біз зиярат еттік осы Алматының Алатаудың төрін. Бұның әр атаның басын аралағанда әр түсті нұр көрдім мен барлық атаның басында. Сосын сол жағынан ылғи салқын жел соғып тұрды. Жақсы, самал жел. Енді сарғыш батырдың басында мен нұрға жатты деген кезде аспаннан көк сосын сары түс көрдім жаман. Содан кейін ағылаған басында бір жануар келді, екі көзіме жақындады, бірақ не жануар келді, біз ағай шегіп кетті. Соны көрдім. Содан кейін Әлмерек атам басына барғанда сол жағын айтты, сонда санама ой келді, мынау не қой салу керек құрмалық деген бір сондай келді. Сосын мынандай сөз түсті сол кезде, бірақ ол сөзді мен бірінші рет қайталадым. Бұлақтың көзі ашылсын, біздің көзіміз ашылсын, бұлақтың сөзі ашылсын, біздің сөзіміз ашылсын, бұлақтың мейірімі ашылсын, біздің мейіріміз ашылсын деген осындай сөз келді. Қайталады. Сосын жолдасың бірін қолдаушың иманың деді. Содан кейін жылтыр сөзге мән берсең, сөз жүйесі жоғалар деді. Көзіңді өзің басқар. Көзіңді жақсыға салсаң, жақсылық келер, көзіңді жаманға салсаң, жамандық келер. Мейірімсіз болсаң, жаныңа пайда бермесе деді, осыны айтты. Дұрыс. Ал Асылбек, сен не көрдің? Мен де жаңағыдай бабалардың басында түстерді көрдім, сары түс, қызыл түсті, қоңыр түстерді көрдім. Сосын бір тербелістер болды, өзім ойладым, өзіме ем жүргендей болды. Жаңағы 12 мүшемнің әр жерінде қозғалыстар болды, белімде жаңағы. Сосын енді бейне көрген не Сауырық батырдың басында күйгіз үй көрдім. Жаңағы іші жаңағыдай оюлармен, көрпелермен жаңағы нетілген
солардың ішінде қымыз, қымыран ішіп осындай қонақты солай қарсы алу сондай нелерін көрдім. Енді өзім ойладым, бізде де сондай киіз үйлер болу керек шығар дедім енді ордаларымызда. Сондай сосын ағамыздың басында не көрдім мен, адамды басын екі көзін маңдайында көз көрдім. Үш көзді. Маңдайында көз. Маңдай көз көрді. Сондай. Сен де байқадың? Сауырып батырдың басында сіз зікір болғаннан кейін, құран оқығаннан кейін әр зираттың басына аруақтар көтеріліп, енді содан кейін сіз жат дегеннен кейін, жатып неткенде адамның келбеті тұрды, ер адамның, содан қасында әйел адам балан құшақтаған. Содан кейін мешіттің күмбезі көк. Содан кейін ол жақтан шыққаннан кейін Шірікбай атаның басында ортасында, зираттың ортасында үлкен бүркіт пен қарға. Содан кейін ойлан деген. Дұрыс. Содан кейін енді біз сразу Түктібай атаның басына бардық қой. Түктібай атаның басында көп кісілер жүрді, сол жерде нені нетсе жүгері. Жүгерінің несі басы, ана адамдар жақындаған дәндерін шешеді. Содан кейін мына Сүйінбай атаның басында ана құран оқып отырған кезде әйел адам, орыс әйел адам сәукел киген. Содан кейін ана тоғай жаққа қаратты, бұлақтың көзін ашыңдар, ем шипа болады деді. Дұрыс, Сүйінбай атаның бұлақтың. Енді мынау қорытындылап кеткенде мындай, мына осы сіздерге мынау көрген айқындар көрінгенде, бұл енді әркімнің өзінің бір сезімдік жалпы сезімменен сана екеуі үнемі арпалыста болады. Мына сана деген сезімнің аңғарымпазы бол, анда санда қосылады. Сондықтан мына көру арқылы ана маңдай көзі жатып тұру керек, саналық деңгейін көтерілу керек. Қазір айтып жатқан бұл жерде сендер енді өздерің көргендеріңді былай айтып жатсыңдар, жалпы айналып келгенде әрбір көрсеткен таңбаның, әрбір көрсеткен мысалы бүркіт көрсетті, қарға көрсетті, басқа олардың өзінің бәрінде тұрған ол әңгіме шешімі бар. Ал сендер сол шешімдерді шеше алмай жатсыңдар, қалай көріңдер солай айтып жатсыңдар, бірақ оны сендер шешіп соны сөз қылып шығаруларың керек, үн қылып. Міне осындай қателіктерің осындай әлі жаттықпаған, өйткені оның бәрі көрсетіп жатқанның бәрі белгілі бір аманаттармен, белгілі бір жағдайлармен байланысты. Қазіргі енді біз енді осы қалпында енді осы біздер көріп тыңдап жүргендерге бір керемет бір осынды бір сияқты, бірақ біз ол керемет емес, бұл алғашқы қадам. Нақты-нақты бізге түсетін мынау әруақтың сөз деген, яғни Құдайдың Алла тағаланың беріп жатқан үкімдері ғой, ол ерекше өзінің үні болады. Ол біздің ғана ғылым түрінде жаңа айтылып жатыр ғой, қандай шөп туралы айтылып жатыр, осындай шөп шығады болады деп, мынау оқиғалардан хабар біледі, әр адамға осындай бір белгілі бір хабарлар келу керек. Сол хабарларды сендер шешіп үйренулерің керек. Оны ана қызыл көрдің, жасыл көрдің, оның бәрін де оның бәрі әңгіме. Не айтайын деп тұр, не көрсетіп тұр, не білдіріп тұр деп әрі қарай осыны жаттықтыра беріңдер. Біз енді әйтеуір мынау халық көрермендерге көріп жатқандар осы зират дегеннің өзінде де бұл тек қана бара салып зиратта кәдімгі жаңағы барып қайтып келіп Құдай не береді деп қараңыз, сол Құдайдың сол зираттың басында беретін осындай түстермен, таңбалармен, сөздермен, үндермен беретін, соны біз халыққа түсіндіруіміз, соны меңгеруің жолын көрсетуіміз керек. Сонымен бірге қазіргі сіздердің араларыңызда қазір осы аққуларымыз көп, сұңқарларымыз бар. Осы сіздердің қазір аққу сұңқар деп айтам, бұл аққу сұңқарлық дәреже емес. Осыныңдар аққу сұңқар деген қазіргі Құранға жалғанып, толық мына Құраннан хабар алып, сосын батаға жалғанса жер, сол аққу, сол сұңқар болып аталады. Қазіргі жағдайда сендердің осы көріп жатқандар мына айналып келгенде, оны кез келген қазақтың тақуалық ұстанып осыны меңгергендер кез келгенін маңдай көзі арқылы көрінетін, әлі оған да біз жеткен жоқпыз. Бұл інжілмен байланысты мінекей, яғни бастың тазаруыменен, бастың толық мынау
ой қуатының жүрмен, сонымен жүрекке беретін қабарлар, осыны ескеріңіздер, осыны қалыпқа тереңірек қазіп әсерсе, мен аққуымын, мен кереметтін, мен тек қана бата берем деп жүргендерге осыған түсіндіру керек. Мына ауылдың қасында не көрсетті? Бірінші үш көзі көрсетті ма? Яғни барлық сол ауылдың ендігі сол мынау қасиеттің бәрі сол маңдай көзбен байланысты басталады деген ол белгі мінекей. Маңдай көзбен басталады. Маңдай көз ашылмағандардың ол аққу да емес, ол басқа да емес, ол жалпы мына тақуалықтың қазіргі бізде үш кезеңнен тұрады. Сіздер қазір екінші кезеңге көтерілдіңіздер. Мінекей қазір мынау бірінші кезеңдегі ол өздерінің сыртын түзеп, тақуалын ұстанып, жалпы тазалық ұстанып жүргендер. Мына екінші кезең осы маңдай көзбен сіздер жұмыс істеп жатсыздар, соны дамытып жатсыздар. Ал енді оның үшінші жоғары кезең бар. Ол табан арқылы мына Алла Тағаланың Мұхаммед пайғамбарымызға Алланың бекінішіне берген табан арқылы хабар алу, яғни үндесту. Мынау қазіргі сіздердің көру арқылы есту. Енді осы үшінші кезең есту арқылы көру. Мінекей есту арқылы көру. Бұл да енді құпия сырлар көп, кейін түсіндіре береміз. Ал қабыл болсын, онда зираттан ертеңгі зиратқа тағы дайындаласын, демалыңыздар. Құдай қаласа енді ертеңгі зиратымыз аяқ астынан, біз енді зираттың жоспарын өзгерттік. Ертеңгі зиратымыз енді қазақ халқындағы қазіргі тарихи біздің тарихымызда жоғалып кеткен анда-сандағын айтылып, оның бәрі қалай екені белгісіз жатқан сол біздің алаш бабамыз бар, ұлсай емер анамыз бар, ізбір анамыз бар, Бабыралы Бақанас бар, Алтай Жүрсін бар, сонымен бірге Қажы бабамыз бар. Қажы бабамызда қазір бұл көрінгенмен ол тарих дәді жұмбақ болып жатыр. Сол жұмбақ ата аналарымыздың алдынан біз сол дегенде өзіміз еркімізбен сол Құран оқып өтеміз, соны халыққа түсіндірейік. Енді сол жерден ал көріңдер, енді мүмкін қандай хабарлар береді, соған қарасты рахат беріп отыр.